Жамбыл облысына учаскелік инспекторды пышақтап кеткен күдікті ұсталды. Жараланған тәртіп сақшысының әріптестері Шу ауданының тұрғыны аз уақыттың ішінде қолға түсірді. 37 жастағы әйел азаматтық некедегі күйеуім жанжал шығарып жатыр деп полицейлерді шақыртқан. Қоңырау түскен бойда сол жерге учаскелік инспектор шұғыл жетіпті. Тәртіп сақшысын көрген 27 жастағы жергілікті тұрғын оған пышақ ала жүгірген. Сөйтіп полицейдің қарны мен иығына бірнеше мәрте сұғып алған. Дереу іздеу операциясы жарияланып, күдікті көп ұзамай алға ауылында қолға түсті. Оның қылмыс жастарда мас болғаны айтылуда. Қазір осы оқиға бойынша іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Ал отбасылық дауға араласам деп өзіп шақталған учаскелік инспектор жансақтау бөлімінде жатыр.